Ильяс Жансүгіров, құлагер. Поэмадан үзінді. Ақан. Бурабай бір таза жер пері жүрген, онда жоқ жын мен шайтан өріп жүрген. Ағашқа атын байлап көлеңкелеп, ақан ғой анда-санда келіп жүрген. Ақандай осы тауда сері жүрген, су ішіп тауда шие теріп жүрген. Қайыңдай мінсіз таудай таза жігіт, көң қоңыр былапыттан жеріп жүрген. Жасынан иеленген баласындай, талпынып Көкшетауға анасындай, көліне бетін жуып ат суарған, арқаның бір сиқырлы айнасындай. Сұршатал сұлу қолдың саласындай, қып-қызыл қайың қыздың баласындай. Жамылған жаннат ішік мөлдір сұлу, көзінің көкші көлі шарасындай. Кісі емес ақан төрде белік айтқан, ұры емес ауыл торып ел шулатқан, молда емес мешіт салып зекет алып, нәжісін дүниенің бойға жаққан. Ол емес және өзінің малын баққан, жалшы емес және байдың отын жаққан. Кісіні ит ететін жек көретін, дау қуып арыз айтып биге шаққан. Төренің тұсындағы қасына ерген, өзін ел құрмет қылған көрген жерден. Жерлерді тоқты сойған тобыр қылып, сал сүйер, саңлақ мініп сұлу сүйген. Жүйрік ат сонар саят қыз қырқынмен, өмірді өткізген жан өз ырқымен. Өмірдің ащы емес тұщысында, қызықтап жігіт ойын қыз күлкімен. Саңлақ ет шыққан мыңнан озған жүзден, көп сұлу көзін сүзген, күнді өткізген. Қызықтың айдынына құлаш ұрып, армансыз қаздай қалқып қудай жүзген. Солардан келе-келе жаны безген, өмірде әлсіздігін әбден сезген. Сезгір жан нәзік көңілін азап алып, жабырқап жапан түзді жалғыз кезген. Адамнан айналадан күйіркеден, бой тартып ел ішінен жиіркенген. Безінген бір жолата тағы болып, аулақтап әсем тауда жүруменен. Сұлулық жерден өніп көктен жауған, тапқан ол тыныштықты таза таудан. Шомылып мөлдір көлде орманда ұйықтап, жақсы жер жұмақ жанын аялаған. Қарағай қайың талдар қалың орман, таумен тас жеке жанға болған қорған. Қиқулап өлең айтып күйлер тартып, сері үшін құс көбілек қылған думан. Таза тас сияқтанған күміс кесек, жапырақ секілденген таза төсек. Жүрегін жуықтаса жаралаған, кір өмір тікен тұрмыс улы өсек. Ақанды сол күндегі сопы десек, әсем тау оған құбыла Меккеге есеп. Ән азан әдемі сөз намаз болып, кітап боп көңілін ашқан гүлбай шешек. Бұл өзі ауылында аз оқыған, алғыр ой ақын әнші көп тоқыған. Елді улап өлім тілеп жалман қаққан, бұл емес бөлек еді көп осыдан. Көрмеген ілімді артық көк тоқтыдан, не тапсын білгенімен көп соқырдан. Тәңірісі табынатын табиғат боп, жойқын жұт сұрапылда малын қырған. Арманды ел ақ патшаға арыз қылған, арыздан борыш басып қарыз туған. Жер мұның елдің шерін өлең қылып, ақанда жанның бірі жан ауырған. Және де жақынынан жарды сүйген, сол үшін ауыл аймақ безген үйден. Алам деп ақмарқаны ала сұрып, ала алмай ақырында жаны күйген. Сол үшін тау пәлені басына үйген, тартқан ол тауқыметті болыс биден. Сұрадым онысына осы арада, бар ма деп жолдастарым жазып жүрген. Күйдіріп осындайлар жанын жеген, кеңесіп келісе алмай қалың елмен. Тілімен жырды жаттап, жерді жоқтап, ол өзін жазалаған алдыменен. Сұрама оның бәрін бүгін менен, тіршілік болса тағы айтып берем. Ақанның ең аяулы әңгімесі тек бүгін тарқа салық құлагермен. Арқада ақанды айтқан әңгіме көп, қылады оны әулие әлдене деп. Әулие болмаса безген жан, неліктен тарихшылар табар себеп. Мен өзім Серақанды көргенім жоқ, сөздерін әнін жаттап тергенім жоқ. Ақанның өзін көрген сөзін терген, адамдар айтпас мұны өтірік деп. Серінің сүйген жары ақмарқасы,
көліндей Көкшетаудың жан қалқасы. Сол мекен елден айдап ән салдырған, жүрегін күнде шауып қыз балтасы. Асыққан азап болып қыз қайқасы, қайғымен өртеді ме қыз қалқасы. Жұрттан ба, жарынан ба жанын қинап, серіні сыйғызбаған ел ортасы. Әйтеуір құлагерді мініп баптап, жалғызжан жапан түзге кеткен ақтап. Ақ көңіл асқар жанын алып қашқан, арманнан айналадан кірден сақтап. Сондықтан ән шырқаған жырды мақтап, асылым ақмарқам деп атын жаттап. Сендерге сүйгеніммен келмедім деп, орманға, құсқа тасқа қызды мақтап. Жете алмай арманына болып қапы, күңірентіп әніменен кең аймақты. Түлкі үшін тасқа түскен қыран құстай, болған соң кетті мекен жаны запы. Жатталып ақмарқаның аузында аты, телміріп таста отырып жазған хаты. Жары да жолдасы да тек біреу ақ, онысы астындағы жалғыз аты. Меншіктеп таза бұлақ таудың басын, мекендеп жүрген дейді көлдің қасын. Айтады осылайша айтушылар, кім білсін, әлде өтірік, әлде расын. Тамсантқан әніменен кәрі жасын, демейміз елге қанды сөз қылмасын. Әңгіме ақан емес құлагер ғой, осыдан бастамақ шек сөздің басын. Ендеше көлделең сөз бұлай қалсын, қызықсыз қысыр сөзге кім айналсын. Көңілін көркен таудың жайлауына шығарып сері салтаң кете барсын. Асық боп ақан жоқтап ақмарқасын, деп біраз жалын шығып шер тарқасын. Жаңғыртып Сырымбеттің күл алабын, серіңіз серпіп көкке ән шырқасын. Бұлбұлдар көмейлерін бүлкілдетсін, көделер ақ үкісін үлпілдетсін. Суырып көк жібектің суыртпағын, құлагер көк шалғанды күртілдетсін. Суықта паналасын ну тоғайға, ыстыққа көлеңкелеп саяжайға. Жауында үңгір тасқа ықтап-иықтап, шомылып жүре берсін бурабайға. Бата қып батқан күнге, туған айға, бейшара жүре берсін бурабайда. Серіні пері деген қалың қауым, не қылсын бір мақсымды қудалай ма? Ас. Басталды әңгіменің былай басы, болдоған 70-80 жыл шамасы. Арқада Ерейменді мекен еткен, керейде Сағынайдың болып тасы. Қар кетті, көк жетілді, ағаш мүлги, жетіпті Сағынайдың жылы жылжи. Қар жұқа, қысы жақсы, жер соны боп, сол жылы арқа елінде болып еткүй. Қатарлап қаладайын үйлер дылғи, көше боп көк майсаға тігілген үй. Айтылған қыстай сауын ұлы дөбір, хат алған неше дуан болыс пен би. Әр елден тұрғы алыс жақын, жаратып келіп жатқан дәмел атын. Бас қосқан неше дуан ақтарылдас, жалпақ жұрт түгел естіп жатты даңқын. Әйтеуір әудім жерге шабалатын, бұластан қалдырған жоқ қазақ атын. Қалмастан қаладағы биржавойлар, саудагер қалдырған жоқ тағалатын. Керейдің ас болған соң осы шалы, ағылда алуан жүрек қосылғалы. Қаптасты құмырсқадай қырға қазақ, ас емес шегірткенің жосылғаным. Қараөткел келіп жатыр қарқаралы, Кереку, Баян, Семей, Торғай бәрі. Жетісу осында кеп құйып жатыр, арқаға аунап шөкті Қаратауы. Әр жақтан қошқарлары марқалары, әр жерде ауыр қотан алқалады. Жиылды Сағынайдың сорпасына, асын жеп, атын шауып тарқағалы. Әр елдің бұқалары, өгіздері, қызыл көз, сабақ құрсақ, семіздері. Жерлерден жартай жүріп келгендер бар, келіпті пәленше де дегізгелі. Дейміз бе осыларды нен іздеді, жын қуды астың етін жегізгелі. Арқаға аударылды ас дегенде, лақылдап балқаш арал теңіздері. Жан-жақтан ағытылды сабан артып, түсіріп дүрілдеп жүр табақ тартып. Кісіге шыпылдады ағордалар, қалың ат ер тұрманы етіп жалт-жұлт. Байланған қыс бордақы домалантып, сойылды талай мертік, талай жартық. Соларға бір сұғынды сұрпақ байлар, мал сойып табақ тартып сорпа қалқып. Арқаның жазы жібек, жері сая, қоңыр жаз самал соққан
күн жылмая. Қазақты асқа келген арқа күтті, су беріп бал бұлақтан кілем жая. Тәтті жал қазы қарта мая-мая, дамылсыз дастарқанды жүрген жая. Жігіттер тынымы жоқ табақтасып, болғансып терлеп тепшіп бая-шая. Шалдарда бұлыш-бұлыш қақырынған, сары қымыз салқын үйде сапырылған. Қалың топ қара құрық қамыс кісі, толықсып желді күндей жапырылған. Жиынға ояз мінген бір арғымақ, тыншымай мамағашты тұрғарғылап, тұқымы тобылғыдай торғасқаның алынған француздан аңғарылып. Бүгіліп бауырынан жүйрік жарап, жан-жақтан келіп жатыр нежелді-аяқ. Көп асқа қыр қазағы құстай қаптап, топырлап қонып жатыр үйге тарап. Бір үйде бәйбішелер бауырсақтай, аузы еттен майдан дамыл таппай. Сүртініп сорпа терін жеңіменен ұзын күн істеп отыр қарнын қаптай. Келіншек жас жауқазын сарымсақтай, қыздарда пісіп отыр қауыны шақтай. Ақ тамақ алма бетті арулар жүр, қыдырған бақалшылар сабын шақтай. Бір үйде қобыз даусы шымыраған, күңіреніп кейде бірде ыңылдаған. Бір кезде бебеу қағып күшіктей боп, қыңсылап сыңсығандай күй жылаған. Бір үйде домбыра да ыңыранған, қыр күйі құлдыраған, бұлдыраған. Қос ішек қосбасарды сылқылдатып, жүректі жұлып жеуге күй жынданған. Ет асып, пышақ қайрап, малды қырған, кедейге сонда да риза емес баян тұрған. Жалғыз-ақ бұл жиында малдылар жоқ, аңсаған ас етіне қойшы қырдан. Албасты арқадағы абы жылан, молда отыр ысқырынып оқып Құран. Атты арбап, атан жұтып жатыр молда, Құранмен жем түсіріп жуан-жуан. Түлкісін санап қыстай пұшпақтаған, бір үйде бір дарақы құс мақтаған. Саудагер мата сатқан сөз қатып тұр, қылжақта бір тоқалға тұшпақтаған. Бір үйде өлеңші отыр жұрт мақтаған, сөз сатып тиын тілеп ел дақтаған. Толтырып сүйек саяқ дорбасына, бір қора қайыршылар жүр қаптаған. Кәрі ақын кіжінеді еңмен қағып, бала ақын сары масадай жатыр шағып. Екі жақ ереуілдеп керісіп тұр, даттасып бірін-бірі атып қағып. Қолына я бөрік я тұмақталып, ақтаған ат үстінен сияқтанып, жаршылар жағы сенбей зар қағып жүр, жұрт жатыр әр хабардан құлақтанып. Таң атса шаң бермейді астың үйін, күн батса жан бермейді тіре биін. Сылтауы ас, сарыарқаны қазақ басты, қыл сақал қымыз сасып қолпаң киім. Осындай болып жатты ұлы жиын, жиынның мыңнан бірін айту қиын. Еті тау, қымызы көл деуге болар, айтқанда тартыңқырап астың сыйын. Жүзден жүрген жігіт даяшыға, ақ көбік мінген аттың жаясында. 2 айдай еременді ет сасытпай, жұрт малын жылулаған аясында. Сан сойыс Сағынайдың боласына, мал қайдан жетіп жатыр расында. Жан-жақтан топ-тобымен төгілген мал, көтерген малын керей үй басына. Мал айдап жан-жақтан жұрт 10-нан 5-тен, көп саба келіп жатыр елдей көшкен. Жоғалған тоқтым бар деп бай жүгінсе, қойшыға билер отыр кесік-кескен. Шығының шаңырақ ақын мұнша дескен, бір үйде старшындар құлақ кескен. Жасауыл анау жерде ат аударып, мынау жер жесір тауы дүбірлескен. Жиылған көп күшіген әрбір тұстан, қалмастан қарға құзғын түгел ұшқан. Тояттап қазы қарта түйеге кірік, қып-қызыл билер жатыр қымыз құсқан. Сопылар тәспі тартып құманап жүр, әр үйге Аллай хақ деп дуана жүр. Кемпірі Сағынайдың опыраңдап, кет-кет деп дуананы қуалап жүр. Қарғалар қызыл көрген анталап жүр, май шайнап жамбастарды жанқалап жүр. Итеніп ет үйлерге итпен жетім, қай жерден қағамыз деп байқап-ақ жүр. Мырзалар күміс тұрман шалқалап жүр, кедейлер отын шауып арқалап жүр. Күңірентіп Сағынайдың кір моласын, осындай ас боп жатты арқада бір.
құлагер. Қайырып қыстай баптап құлагерді, осастың дақпыртына ақан келді. Мінгізі бәйге бала жайтаңдатып, аулына ас бергеннің тақау келді. Араға 6 қонып алыс жерді, алып ет жайлап жүріп ақан сері. Хабары құлагердің осы жаққа келуші еміс-еміс көптен бері. Көз тігіп тұрған күтіп Көкшетауға, даяшы шапты алдынан қарсы алуға. «Қош келдің сері» деген сәлемменен түсірді ақан да кеп Ағотауға. Дегендей шешен дауға батыр жауға, жүйрікті бәйгеге деп бағалауда. Дүлдүлі Көкшетаудың келді десті, топ жарған талай елге салған сауға. Кермеге қойды байлап құлагерді, маңайдан жан жүрмесін деді сері. Көзінен неге таса қылсын ақан, іргені ат жақтағы түргіздірді. Дегенге Көкшетаудан құла келді, көруге ынтызар боп ел жүгірді. Біреудің тілмен көзі тимесін деп, дұға оқып ақан жерге түкірінді. Дауысы бұрын жеткен Керқұланың дегенге келді, түрді ел құлағын. Ас тегіс алдартына қалды емелеп, көруге Көкшетаудың керпірағын. Жиылған арғын керей жан-жағына, кермеде қалғып тұрды арда құлан. Не сыншы, не қырағы жиылған жан, көздерін қалды сүзіп саңлағына. Салбырап тұр құлагер байлауында, қарасы құланың бас аяғына. Осы ма құлагерің деседі жұрт, жүйрігі жануардың қай жағында? Салперін сала сүйек салбыр тірсік, қаты бас қаншыр мойын ит өндіршек. Бітімі ойқы-шойқы орда шорқы, пішкендей жануарды олақ өлшеп. Алмайды мынау бәйге жылқы көрсек, көгеті кедір-бұдыр бөлшек-бөлшек. Көкшетау шолағында мақтайтын ел, осыға ит болайық бәйге берсек. Құлаға мініп қоян атар едім, мен мұны жүргіншіге сатар едім. Болғанша асқа күлкі ат қостым деп, үйімде тыныш қана жатар едім. Қойшыға мен мінгізіп қояр едім, семіртіп мен соғымды сояр едім. Кемпірдің азасына әкеп салып, бата оқып ет қымызға тояр едім. Сүйегі сиыр сүйек қиқы-жиқы, сал бөксе жазық бауыр ұзын тұрқы. Осыма даңқы шыққан құлагер деп, ас тегіс ақан атын қылды күлкі. Сыншының келіп көрді 30-40, Күреңбай көріп еді жаман сұрқы. Алдынан ұмтылғанда аң құтылмас, артынан жөнелгенде жетпес жылқы. Сөзіне Күреңбайдың жұрттан қалды, не сыншы, не сұңғыла орта қалды. Жылқының қырағысы шежіресі, Күреңбай көзін сүзіп тұрып қалды. Күреңбай көзі тұнып көп қадалды, айналы балдартына көзін салды. Естуге Күреңбайдың байлау сөзін, тарқамай көптің тобы тұрып қалды. Күреңбай көріп тұрып артын алдын, жануар жүйрік екен жылқы малдың. Жер ұзақ күш алдында өрен жүйрік, бітімі өз айтып тұр жануардың. Келіскен кескін мынау омыраудың, өз айтар қаратам деп қазақ қаумын. Солмаяқ быртық бақай болады тұяқ, тасындай шыбыр ала Көкшетаудың. Тәует бас қамыс құлақ, қуарған жақ, құлан жал бұлан мойын қой жұтқын шақ. Қоян жон жазық жая жауырынды, қос топшы, қос шынтағы қалқын қырақ. Сіңірлі жер соғарлы аяғы тік, түлкі төс тазы тізе ит желіншік. Шашақты шақпақ етті аласа ұршақ, құндызды қалай біткен құйрыққады. Шүйделі шоқтығы өргек шідерлігі, серкесан желмаядай тілерсегі. Тау желін тартса жұтқан талыстанау, тынысты кенде жатыр кеңірдегі. Жүрседе жаздай құры болмайды тоқ, кез жарым кесер баста кесімет жоқ. Қақпан бел қалбағайлы үңгір сағақ, шапса жел мінсе жайғақ, тұрса сел соқ. Қанында шығысың мен батысың жоқ, ағылшын арғымақтың шатысы жоқ. Қашаннан қазағымның қол тумасы, араптың дүлдүлінің қатысы жоқ. Моңғолдың месат емес тұқырынған, бұл таза швед шотланд құмынан. Жануар шапса жүйрік мінсе берік, озбайды жүгіргенде жылқы мұнан. Сүйегі жануардың жылқыдан жат,
Бұл емес теке жаумыт не қазанат, көңкиіп көзге қораш көрінсе де, шапқанда шалдырмастай бітірір қанат, екпіні үй соққандай пысқырғанда, шалдырмас көктен құсқа жерден аңға. Жықпаса жалғыз қазақ жануарды, бұл әзер жеткізбей тұр жылқы малға. Бұл тұлпар келіп тұрған әбден бабы, салбырап тұрғанына деме жамбы, маңдайы жарқырап тұр жануардың, ашылып тұр осы аста мұның бағы. Көзімнің көбеймесе бүгін нағы, есімнен жаңылтпаса сайтан тағы, егерде шын жылқыны мен танысам, хақ мұның қырып жойып бәйгі алмағы. Пәлі ат таныдың, таптың сөз ақ, деп оны өзге қазақ етті мазақ. Көмбеде көрісерміз асықпаңдар, сол күні құлагердің сөйлер өзақ. Қайтейін онан бері сөзді қозғап, қазақы қолдың жүйрік жылқысы осы, сау емес танымаған мұны көз ақ. Сон айтып кете барды сол Күреңбай, Ақанды орта қалып бименен-бай. Жарқыным жалғызбысың, елің қайда, деп жатыр жабырласып, жөнін сұрай. Еліңе сауын айттық біздер одай, тоймадық келісіңе сенің мұндай. Жетелеп жалғыз атты жеке кепсің, ешкімді қарауылдан жолдас қылмай. Ел емес, Көкшетаудың аты келді, не керек онан басқа, деді сері. Құлагер қосатыным атым Ақан, таратсын жаршы қайда, шақыр берім. Ақанның айтуымен жаршы келді, ол да бір зар қақсаған арсыз еді. Атының жайын Ақан айтып беріп, осыны жұртқа хабар салшы деді. Көк тиған жүйрік осы жақты, берместен 5 жыл бәйге келе жатты. Жиында неше дуан жүйрік жиған, шаппай бер бәйгемді деп талай айтты. Жар салып шауып жүріп шартарапты, құлагер келгендігін жар таратты. Құлағы құлагерге қанық шіркін, иесі Көктүйғынның ішін тарттым. Алтайда ұрпағы бар Бегайдардың, бұлар да бір биегі біткен нардың. Баласы Бегайдардың Батыраш бар, өр көңіл жуан кеуде бір аусардың. Атты айттық жоғарыда бір Көктүйғын, әкелген асқа Батыраш сол жүйрік. Қағатын қанаттыны өрен жүйрік, қоймаған қырдан жылқы бұл бір қырғын. Берместен келе жатқан жанға бәйге алған кейде жетім, кейде түйе. Сілтідей сарырқаны тиған тұлпар, бәйгені бұл астада берем дейме. Иесі Батыраш бір кеппе кеуде, ұр көппе, топырақ мінез намыс берме. Осы аста сағы сынып бағы тайса, ол өзін дап-дайын тұр, өлдім деуге. Шулатқан арғын елін арқа халқын, естіген Батырашты құладан қын. Сатылап сұрап еді кісі салып, қолына түсіруге Ақан атын. Жамбыға жесір малға шағып нарқын, болам деп құда тамыр көңіл жақын. Қызығып құлагерге неше жылдай, жіберіп жексен байды қол қалайтын. Жүрегі жаралған ер жүйрікпенен, сері Ақан сұрауына илікпеген. Сонан соң кегін сақтап кеткен Батыраш, өкіле Көктүйғынын жүйрік деген. Көк құла екі арыста жүйрік деген, дәл мұндай өзге жерде келікпеген. Келіпті құлагер ат дегенінде, мәні сол Батыраштың күйбек деген. Өлген соң сағынай ел шулатқан, Көктүйғын сонан бері ішін тартқан. Сұлы жеп сүт сіміріп мәпелетіп, белдеуде осы көк ат қыстай қатқан. Көктүйғын күңірентіп талай шапқан, бәйгі алып шапқан сайын алғыс тапқан. Осы аста бас бәйгені оймен алып, Батыраш көптен бері үйде жатқан. Ниетпен дәл осындай көк ат келген, қашаннан қап деп азу басып жүрген. Құлагер Көкшетаудан кеп қалған соң, қызғанып Батыраштың іші өртенген. Елі шет, руы жат, жалғыз елден, асқа Ақан ат қосып тұр алыс жерден. Барлығы Батырашқа болды толғақ, қауіп билеп ажалындай құлагерден. Алдына әлі күнге жылқы салмай, бақытын бар жүйріктің байлап ақтыр. Ат шапса ішімізде сыртымызда, Көктүйғын жеткізбей тұр жылқымызға. Бас бәйге Батыраштың сыбағасы, деп тегіс қойды ұйғарып жұртымызда.
Естіген бұрындақын көк неменің, Алтайдың жүйрік онан жоқ дегенін. Жолықпай иесінде жүрген болса, осы жол көк шолақты бөктеремін. Ақанның осылай деп ектегенін, құламнан озар жылқы жоқ дегенін жеткізді Батырашқа бір қу ауыз, құлаға бөктерілер көк дегенін. Есітіп Батыраш боп бұлан талқан, көк жалды қысып кетті ашу сайтан. Тепсініп Ақ-отауға келді кіріп, жиған жоқ аяғында жатқан ақан. Қылған жоқ қорқауымнан қауіп қайқан, дауысы Батыраштың шықты қатаң. Қамшысын бүктеп шарта жүгініп шал, Ақанға сөзі мынау сонда қайтқан. Қаңғырып қарауылдан асқа кепсің, осыста абыройым басқа депсің. Өзіңе өз аузыңмен бәйге беріп, атыңды өзгелерін қоспа депсің. Атаң аз, Алтайымнан қалай көпсің, алдымнан бәйгемді алып көрген жоқсың. Сорпасы Сағынайдың бұ болды ма, Алтайдан озамын деп жепсің. Алтайда мен ақиық ұшқан қонбай, қараңды көре алмайтын сендей торғай. Бөктерем Батыраштың көк атын деп, оттапсың аузыңа ие болмай. Қарауыл қайрат қашан бітті мұндай, басуым көңіліңді тіпті оңай. Төренің атын ерттеп өскен елең, өзіңе ат бүтіп тау байғұсымай. Ақанға батып кетіп шалдың сөзі, аңырап алғашқыда қалды да өзі. У тілмен алды шалды шағып-шағып, шап берме оның дағы от мінезі. Алтайдың көржіндай бақылдаған, көк сақал азбынсыған болғым өзі. Ат біткен құлагердей ақанына, ол дайын көкті жерге тақауына. Бәйгеден басы көзін суғы бозбай, ат сенің қарай мекен сақалыңа. Би болсаң би шығарсың Алтайыңа, тілімді терезем тең тартайын ба. Көгіңді бөктермесем атым сенікі, шапса да әкең мініп байталына. Тұтқыштай өңі күйіп қап-қара боп, Батыраш басқа сөзді баптаған жоқ. Батырып Батырашқа жіберді ау деп, тым-тырыс үндемеді тыңдаған топ. Жайраңдап жайсаң Ақан қаймыққан жоқ, жүрегін жолбарыстан айнытқан жоқ. Жат елде жалғыз жүрмін деп именіп, болар деп түбін қалай қайғырған жоқ. Жұрт сөзді онан әрі жаңғыртқан жоқ. Қаңқулап, қаға жулап қағытқан жоқ. Насырға шабатынын біліп жиын, шаппаған бәйге басын ауыртқан жоқ. Көгеріп Батыраш шал басы қалтақ, қалтақтап жан-жағына етіп жалтақ. Біле алмай не қыларын үйден шықты, халықтай кетіп жатты үйден тарқап. Жүйріктей жиын жарған қағып жайтақ, таңғалтып ән атымен елді байтақ. Ауылым қонған Сырымбет саласына, деп Ақан ән сап жатты басты шайқап. Көмбе тауысып көл қымызды тауда етті, неше күн ереймен тау етке бөкті. Күтіліп келген мейман тойынған соң, ат шауып бәйге үлесер мезгіл жетті. Шаң басып қотарылған жер мен көкті, арқаның елі тегіс ат ерттеді. Қарақшы қалай қарай тартатынын хабар қып жаршыларды шулап кетті. Ай әлеумет жарандар, асқа жиын адамдар, жарға құлақ салыңыз, бірін қалмай бәріңіз, айтқанымды біліңіз, атқа тегіс мініңіз, тарап кетті табақша, солай қарай жүріңіз. Көмбе қайда десеңіз, көзді салып көріңіз, өркеш-өркеш көрінген, орғылап су төгілген, балдырғаны білектей, балаусасы жібектей, бүлдіргені көнектей Ерейменнің тауында. Егіз қызыл баурында, жоламанның қасында, жыландының басында, көк жайдақтың ішінде, боз ойнақтың белінде, қайындының дөңінде, қара құсақ көлінде, сонда бәйге төбеге, жиыласыз көмбеге, халқым солай жүресіз, қарақшыға ересіз. 9 дуан тоғысқан, 8 дуан бас қосқан сердебені көресіз. Жаршылар осылайша кетті сарнап, бәйгенің болар жерін жұртқа жарлап. Қара жер қайысқандай қалың жиын, қыбырлап құмырсқадай жүрді қаулап. Лек-лек топ, ағытылды адам аңдап, теңіздей толқын жанға толды жан-жақ. Тұяқтан түтін болып жерменен көк, бауырын Ерейменнің басты шаңдақ. Ұқсаған ен тоғайдың ағашына, мол жиын таудың сайы саласында, түлкілер тұйықталып қолға түсті, кісінің қалды қоян арасында.
Адамның көз жеткісіз қарасына дегенде исі қазақ бәр осында. Жауғандай ерейменге жаңбыр кісі, қусақтың тарпы тура жағасына. Әр тұста алуан кісі мінуі де, халықтың жазғы шөпте киімі де, бейне бір шегірткенің қонуындай, қусақтың жұрт жиылды биігіне. Әркім-ақ әлем байлап жүйрігіне, құйрығын сәйгүліктің түйдіміне, жапсар ел жақын көңіл тілектес боп, бәйгелі болсын деп жүр бір-біріне. Шықты шаң, басты тұман, жыланды жақ, сол шаңнан шығып жатыр ат қылмаңдап. Тұмарлап үкілеген өңшің жүйрік, жиылды жұрт алдына сүмбе сандық. Жүргендер жұрттан озып, топтан таңдап, жараған жыл өмірге осас қарнап. Алдырып жеті сайын желіктерін, қатқандар бірі қамшы, бірі қармақ. Сақаттар, сар кідірлер, сары тісті, дәмелі дүнінде бар, жүйрік бесті. Құсындай қырдың өңшең абала боп, жүйріктер жұрттың үлтіп көзге түсті. Ат саны барған сайын бірден өсті, ат қайыры тамашалап халық көшті. Аттарды жазып сызып төрешілер, санақшы санын 1300 десті. Пәленше түгеншеден озып бақсақ, осасты көптен күтіп, деген шапсақ. Жүргенше жеке-жеке жүйрік болып, арыстың асында бір бақсын атсақ. Деген ой бәрінде де болып мақсат, жиылды қазақтағы өңшең жақсат. Қашаннан қарлы ғаштай жаршы міскін, қызғыштай қалың топқа жүрді қақсап. Көр әлеумет жарандар, көмбедегі адамдар, маған құлақ тігіңдер, келген атты біліңдер. Айтайын қайсы біріңді, жиылды жүйрік жиылды, ойың менен қырыңды, жиған асқа бүгінгі кімдер келмей қалысқан. Аяқ жетпес алыстан, құлақ жетпес табыстан, жиылды осы көмбеге, шапқалы тұр бәйгеге, бөкен санды буырылдар, шапса мыңнан суырылар, жылқы малдың жүйрігі, серке санды құла бар, қозыбайдың дүлдүлі, серпінді көк бұда бар. Қайсы бірін айтайын, шапса желдей зулатқан, шудың бойын шулатқан, меруерт жолдас ақсұр бар, сырдың бойын сілтідей тыйып тұрған қызғара, осы жолы бақсынар. Қайсы бірін айтайын, бәйге бермес ұдайы, Ұлытаудың құбайы, Қашағанның құдайы, Қаратаудың құмайы, Қыпшақтың ақбақайы, Қырғыздың көк топайы, Ағдиятаудың аласы, Көкшетаудың құласы, Ертістен елі Құбақан, Есілдің қасқа бұласы. Айтайын қайсы біріңді, жиылды жұрт жиылды, Аралдың ала үйрегі, Жарылқаптың жирені, Балқаштың бейпіл бөртесі, Семейдің сұр серкесі, төстен түлкі қоймаған тобықтының тұйғыны, Жамбыл торы осында. Жауғашардың жүйрігі, қайсы бірін айтайын. Алатаудың басынан аққанат кергеліп тұр, аузымен құс тістеген, жалғыз қазақ жықпаса, жыл қозбайтын құспенен. Шапса екпіні дауылдай, ала көйлек арудай, сыпыра басып сылаңдап, көгала жүр бұлаңдап. Қайсы бірін айтайын. Алуан-алуан көліктің, асқан-асқан жүйріктің, қосылып тұр 30 боз, 20 жирен 40 қара, кердің өзі 200, тағы да таласып тұр бағына, 90 торы 70 көк, ала құла саны жоқ. Осындай хабарымен топқа соғып, жаршы жүр жағы тынбай бәйек болып, жиын жұрт жүйріктерді тамашалап, аттардың алды-артына кетті толып. Әр жақтың саңлақтарын сұрап көріп, дүрілдеп ұмтылып жүр соңына еріп, кеңесіп күрілдесіп кеулеседі, қой қозы жамыр асқан секілденіп. Ат айдау. Ақанда алып шықты құлагерін, салпитып саптаяқтай төменгерінен. Жай тастап төрт аяғын келді тұлпар, оңаша жұрттан аулақ тұрды серің. Талтайтып жимай тастап тілерсегін, салпитып тұрды құла үмпершегін. Күреңбай Ақанға кеп сөз айтады. Аласың астың алдын, Ақан серім. Құлаң бір дүлдүл екен жануарай, жүйрікке қолы жеткен жарағандай. Сағанда іші мырза жолың болсын, жылқыны жігітімсің танығандай. Күткен бір атым еді күннен талай, жолдасым, осы ат менің неше жылдай. Ендеше бас бәйгені алып тұрсың, айтқаның келсін, сыншым,
аузыңа май. Батыраш танушы еді бұлдамалды, құлагер көк атқа жал сықылданды. Алғаша құлагерді көрген күні ауырып ұйқы көрмей ыңылдады. Көмбеде құлагерге тағы барды, шықты да алды-артына көзін салды. Арқаның албастысы бұл шығар деп, ішінен құлагерден қауіптенді. Батыраш бала жастан атқа құмар, айқайшыл ат әперген баққа құмар. Арам ой ата-анамыз ұршоқпары, кір көңіл сарайының батпағы бар. Осыма даңқ шыққан құла тұлпар, сүйегі бөлек екен, сұмдық шығар. Арқаның алдын алған көктүйғынның алатын әзірейі осы шығар. Жануар бітісіңде ерек екен, сүйегің алқа-салқа бөлек екен. Көргем жоқ көріп жүріп мұндай атты, жүгірсе шабам екен, желем екен. Бұл кәпір жылқы ма екен, немен екен, осы асты алдымен-ақ келем екен. Алдына ат салмаған көктүйғынға бір пәле Көкшетаудан келем екен. Жылқыдай селт етпейді не мінезі, жай салаң мінезі де бой күйезі. Естушем сұмырайдың сырттан даңқын, жайлемес не қылса да келген кесі. Отты екен жануардың екі көзі, перінің пырағы ма мұның өзі. Түтігіп қап-қара боп тұрды Батыраш, жалғыз-ақ қап-қап болып айтқан сөзі. Осылай айтпағанмен ішінен сыр, томсарып Батыраш кеп толғатып тұр. Кек қайнап, ыза кернеп, жауыққандай қалып тұр, қаны қашып, сүлдесі құр. Шетсіз көп шегіртке жан қыбыр-қыбыр, удашу айқай сүрең, ыбыр-жыбыр. Аттырып ақан атын оқты көзге, тұрғанын білсін қайдан ажал құрғыр. Не қылсын ақан оған қарасын ба, жау мейлі жүре берер жар астында. Тұмарын құлагердің шешіп алып, сипап тұр аясымен жаясында. Қызыл шыт тартып беріп баласына, көп аттың қоя берді арасына. Алдыңа бір-екі ағат салып отыр, келгенше сонау жердің шамасына. Бұл айдау қырғын жорық байқап отыр, барғанша бұлаң құйрық шайқап отыр. Жел жақта шаң қаптырма, ұрма қалқам, тек қана тізгін қағып жайқады отыр. Ал күнім сенде жөнел аттар кетті, шаң басты жел жаққа тарт жермен көкті. Ажырап мен сендерден қалдым жалғыз, Алла өзің аман келтір екермекті. Қалың ат көп баланың арасында, құшақтап ақан сүйді баласында. Қош, аман келгеніңше күтемін деп, мойнынан құшақтады құласында. Алуан ат торосында, қаросында, не сұмдық сәйгүліктің бәрі осында. Күңірентіп кең даланы дүбірлетіп, төгілді ат ерейменнің саласында. Екі атты екі айдаушы мінген жайлап, аттарды дүркіретіп жөнелді айдап. Дау-дамай ат келгенде айырылсын деп, төреші келер жолға қойды сайлап. Сүзілген құйрық жалы өңшең жайдақ, балалары бәйшешектей шыттар байлап. Бәйгеде бәсекемен бақсынасқан, қалың ат көлді айнала кетті қайнап. Атқа еріп ел төгіліп алыс кетті, қайт-қайттап елге әңгірлеп шабар. Көруге ат қайтқанша өзге ойынды, теңіз топ толқып қалғып бұрды бетті. Шулатып маңыратып қойдай көпті, қасына қарақшының айдап жетті. Ел түссін енді палуан болады деп, Кәрі-Ояз тор қасқалы арс-ұрс етті. Ат қайтқанда жасымнан жылқы десе менің жаным, атырдым жылқы ішінде өмір таңын. Жапанда жел жылқының үстінде өскен, мекендеп өміріме аттың жалын. Мал сырлас аттың сыры маған мәлім, жырым жылқы жүйрік ат салған әнім. Аспан асты жер жүзі кең сахара, күн көріп атам қазақ келген мәлім. Қазақтың жылқын сатқан жарлы байын, жарлыны жалғыз атсыз алды уайым. Сүйген жар сенген достан жақын жылқы, білген жан бекер демес аттың жайын. Бірге өскен бала күннен құлын тайым, торқынан көшке мінген күн сайын, аптада ағарса да сақал шашым, атымды не бетіммен ұмытайын. Сауықты салты қызық халқым да бар, жылқым да асылданды қолтумалар. Түрленді қазағымның қалың малы, аттарым асыл тұқым жарқыл қағар. Қызығы қырдың үлкен бәйге шапқан, күңірентіп көк жайлауды атты тартқан.
Бала деп, әрі пысық, әрі жеңіл, иесі талай аттың мені тапқан. Мен дағы мұндай кезде жылман қақтым, мінгенім не саңлаққа суман қаққан. Көп атты талай-талай тастап кейін, қыр құсын тақымымда қылмаңдатқам. Сәйгүлік мыңнан озған өңкей саңлақ, қырғындап қайтар жерге жетті шаңдап. Айдаушы тырна қатар тегіс тізіп, қайтуға ыңғайланды айдалған ат. Қаз қатар 1300 ат жайды қанат, балалар бір-біріне алақ-алақ. Ал қайт деп қашан қолын сілтейді деп, бар бала айдаушыға тұрды қарап. Шығар деп қашан даусы қайт-қайттаған, өзімде талай-талай жалтақтағам. Болар ма ат үстінен қырда қызық, жалғанда арман бар ма ат қайтқаннан. Ат қайтты әлде неше 10 шақырымнан, көп атты қайырмады жақын бұдан. Жөнелді түтіндетіп 1300 ат, шаң кетті көкке шапшып сапырылған. Арыста ағалаға нелер саңлақ, қашаннан қатып семген бәйгеге арнап. Ұрандар бәйге шапқан бала халқы, күңірентіп жердің жүзін кетті шаңдап. Шаңы бұлт, екпіні жел, аттар қаңбақ, балалар ұран салып безді зарлап. Шапқан ат, салған ұран күңірент дарға, удашу ұлан асыр болды жан-жақ. Күңірентті ойды қырды өңшен күлік, арқаны дүбірлетті дүбір қылып. Көшіріп жерді көкті келеді аттар, керілген кең даланы бүліндіріп. Жер бетін қағып шыққан құстай шөгіп, адақтап барған сайын шықты жүйрік. Төртеудің 1300-ден мойны озып, құлагер келе жатты, тістеп құйрық. Артында төртеуінің 1000 ат қалды, балалар барған сайын шулап қалды. Жер шіркін барған сайын бауырын жазып, шаң шіркін барған сайын будақталды. Шаң көкке өртенгенде шумақталды, ат терге шомылғандай судақтарды. Күн шілгір адам майуан судан кеуіп, түтігіп талай аттар құлап қалды. Құдықтан жер ошақтан қазақ қазған, жұлдыздай жалт етеді жүйрік жазған. Шынайы жел жүйріктер қырға біткен, деген сөз болшыл біздің жылқын азған. Төрт тұлпар соқты желдей 1000-нан озған, жетсең ал деген есеп мұнша созған. Армансыз болсын аттар деп әңгірлеп, қазақтар қоюшы мед құрты қосқан. Жарысты өңшең тұяқ жолды сойып, төрт кетпен келе жатыр дабылды ойып. Төрт тұлпар шаңын бөліп ұзай салды, жолшыбай аттың бәрін қырып жойып. Өссемде атқа шауып бала болып, айтуға жетпейді әлім мұны толық. Бір сөзбен бүктеп айты байлағанда, осайдау бопты қатты қырғын жорық. Үстінде құлагердің қандай бала, Тастабек баяндамай оны шала. Ақанның елден келген бір жолдасы, кетелік оны да айта осы арада. Бұл өзі елдегі бір жетім бала, Ақанға бауыр басқан өкіл бала. Көзінде құлагердің күтеді ақан, бейбаққа ақан сері секілдана. Ол кезде жетімдер көп қақтығатын, мынаны ақан сүйіп жақтыратын. Асырап аш жалаңаш қалдырмастан, біреуге еліндегі бақтыратын. Бәйгеге қосар болса ақан атын, мінгізіп бұл баланы апаратын. Тақымы жетімектің құтты болып, құлагер қосқан сайын бәйге алатын. Құланың біліп алған бала сырын, серінің келтірмейтін және шуын. Қалың ел аспан жердің арасында, ақанды білетін ол жанашырын. Ақанда әкесіндей баласының жоқтығын жоқтатпаған анасыны. Қорғайтын ол өмірде ұшақ затты, құласын, баласын, көз қарашығын. Сонымен Ерейменге 4 ат кетті, 4 бала барған сайын ұзап кетті. Қара үзіп қала берді өзге бала, қалғанды қорлық теуіп ұзап кетті. Жүйріктер жүндей сабап жолды түтсін, ат солай бара берсін, бұл сөз бітсін. Келейік көмбедегі көпке тағы, сарылып кеткен атты қанша көтсін. Айғай-шаң аттан шыққан көкке кетсін, екпіні жел соққандай дүрілдетсін. Жел жүйрік сарарқаны домбырағып, 4 тұлпар тұяғымен жерді шертсін. Ат шаңы. Айнадай мөлдіреген қусақ көлі, осы еді Ерейменде жердің сөлі. Ел жайлап, мал жайылып, думан болған, жайдырған жасыл кілем жұмақ жері. Төбесі осы көлдің биік жері, қусақтың мөлдіреді көкше көлі.
Бәйгесі балуанның тарқағанда, асықты атты тосып астың елі. Айдалған астың аты алыс жерге, болар ма қыз қашқынды жақын дерге. Шықты шаң көз ұшында ақшүйкі боп, құлдырап ат ойысты қусақ көлге. Кім жетсін тау бауырынан соққан желге, дәл сондай аңқыт аттар жазық жерде. Тау төсін дүсірлетіп, дүбірлетіп, таласты осы төрт ат ерейменге. Жанына еліміздің жылқы жаққан, жылқыға жетпеген көз жаутаң қаққан. Мінсең ат, ішсең қымыз, жесең қазы, қашаннан қазақ халқы жылқы баққан. Атты артық көрген еліміз мінген тақтан, қызығақ біздің бәйге қырда шапқан. Шыдар ма қазақ жаны ұшып кетпей, аттарға шаң шығарып келе жатқан. Ұзақ жол талай қырқа, талай қабат, тауысып шыққан жоқ па келат қанат. Қайта ма қыз қашқаннан шауып жылқы, жетпесе тегі бұған ұшып қанат. Қадалып шыққан шаңға үңілді көз, өзара дауылдасқан басылды сөз. Кімде-кім атқа мінсе жазалы деп, жарлықты және берді өңірек ояз. Жарқырап жатыр қусақ көлі сайрап, жас қайың жағасында желмен ойнап. Шаң қылаң көз ұшында берген кезде, қобырай бастады жұрт көзі жайнап. Тыйдояз тыныштал деп қаттай қайлап, қазақты қауызға айдап, жіпсіз байлап. Қусақтың кер жоласқан кезеңіне қылт етіп келе жатқан ат шықты қайнап. Бұрқ етті кезең асып шұбалған шаң, қобалжып қозды құрты астағы жан. Ойысты 3-4 қара үздік оздық, алдыңғы ат, бірі қылаң, бірі баран. Көргенде көз ұшында келе жатқан, қараны қояма көз күн түн баққан. Жасаурап екі көзі тұра алмады, құласын құлдыраған таны бақан. Созылды осы 4 ат, көл айнала, алдына 2 ат шықты жеке дара. Өтетін атқылт етіп жыланды өзе, суы жоқ, бұтасы көп, жыра ғана. Күткен көп, қайтқан аттан көрсе қара, жымданбай жанды қазақ тұра алама, деп тұрып, тоқта, шаппа, топалаң болмаушы мед, тұра бара. Сорғалап, сол өзекте атта құлап, жоғалды жұрт көзінен келе жатқан ат. Өзектен үздік түйдек 3 ат шықты, алдыңда қылт еткендей болды бір ат. Елде жоқ осы кезде ұшар қанат, қайтсынау қазақ көңіл құмарланат. Ақанның не болғанын білгеміз жоқ, алдыңғы ат баранданбай қылаңданат. Жұрт көрді, ат үшеу-ақ бірі қалды, баран жоқ бағанағы деп шулады. Тырмысқан төске таман 3 желдаяқ дегенше әне-міне келіп қалды. Көк тұйғын келе жатқан екен алды, жануар қанат қағып өрге салды. Талассыз керешеден кемел өтіп, қайқайып қарақшыға кете барды. Алтайдың қосқан аты асы бар уақ. Көк аты батыраштың келді заулап, дауысы баласының азар шығып, шырылдап өте шықты бегайдарлап. Аяғы бұран қағып бота маймақ, айтпақтың күрең өтті төле байлап. Шормаңдап көршор аяқ бурыл өтті, лап ұрып қозып кетті жұрт айғайлап. Ел шіркін бұл аттарды қанша күтті, ат қайтты, алып бар қызық бар үмітті. Жүгірді аттарына қаптап жаяу, енді ұста осыларды қылмыс тіпті. Ұрандап 1300-ден 3 өтті, қара жоқ өзгесінен қайда кетті. Аспан шу жердің бетін шаңыт борап, біреуді біреу тіпті білмей кетті. Қысылған бағанадан қысталаң боп, тәртібін ояздың ел ұстаған жоқ. Алуға атын әркім жолдан іздеп, жарысып ат алдынан ұшпаған жоқ. Тек құла астың алдын шайқаған жоқ, бәйге алып жиын жарып жайқаған жоқ. Айрылып ақаннан да қалдық міне, кеткенін қалай қарай байқағам жоқ. Жалғыз қазық. Біз енді айналмаймыз астақ елге, аты көп әңгір қағып жүргендерге. Би оқас кәрі оязға түкіреміз, жатқанда сері түсіп сергелденге. Шапқан ел жетті қағып қосақ көлге, әлгі өзек ат көрінбей кеткен жерге. Алдыңғы ат баран болмай қылаң болып, айталық не болғанын құлагерге. Ызғатып ат келатты көл айнала, ат күткен көмбедегі көрді қара. Жібермей құлагерді тізгін тежеп, кезеңнен ойысқаншы келді бала. Сыр десте сер атына шапқан бала, бәйгені шапқан сайын қаққан бала. Құланың құлағында ойнап өскен,
серіге сенімді боп жаққан бала. Шаң қауып желді жұтып шөліркеген, қаңсытып қорғап таңдай күнде жеген. Қалжырап келе жатты үні бітіп, ат қағып шөлмеңдетіп шабу жеңген. Көргенде көп кісіні ерейменнен, орғытып айналғанда қосақ көлден. Қалықтап қобылардан құстай ұшып, асқанда бұлдырақтай безіп белден. Құлагер жеткізсін бе жекпе-жекке, келеді басын тартып, қорқып текке. Көк атты қағып озып омыраумен, ағындап келіп түсті көкөзекке. Қара жоқ, мыңдаған ат қалды артта, өзге аттар әлде қайда бұл мезетте. Құланың басын қоя бермек еді, кезікті бір тосқауыл осы өзекте. Қосақтың осы қылта мойнында, аттардың шауып өтір жолымында. Кек кернеп жасырынып тұрды біреу, бір жаман осы өзекте ой қылуға. Айбалта ырғай сапты қойнында, сол еді мылтығы да сойылы да. Алтайдың ақылынан ашуы көп, арғынның ес болмайды дойырында. Ақ мылтық ұшқыр боз ат бар астында, жау тұрды жасырынып жар астында. Жол үсті тасқа біткен қарағанның, әлгі тұр атты күтіп дәл астында. Мінгені боз, кигені қара үстінде, құлагер тізгін деген бал үстінде. Мылтықтың аузына ұшқан құстай, ағытып жетті жаудың дәл үстіне. Көрінді келе жатыр көк ат алда, қамшылап шырылдайды бала зорға. Төбелеп басқа көзге тұйғын келеді, шайқалып шарқаяқтап түсті жарға. Сияқты көкті соғып құлаларға, көмбеге көрінем жер қалған кезде, құлалыса қорлық қатты мұнан барма. Кетіпті тер шүмектеп көкті жауып, құлагер құйысқандас қылды қауып. Терлемей қабағы да құлагердің, келеді іркіп бала еркін шауып. Көк атты омыраулайды құла қуып, жендетті ызап кетті ашу буып. Қанталап екі көзі көрмей кетті, қан мұздап сала берді бойы суып. Осы өзек ақан айтқан мөлшерлі өзек, кел деген осы араға тізгін тежеп. Қайқайып осы өзектен өткеннен соң, ұрандап қоя бермек бала безеп. Қамшылап екі жаққа алмай кезек, баласы көктүйғынның қақты безек. Көк атты осы арада артқа тастап, жөнелер құлагерге осы кезет. Нән жуан, менмен кеуде намыс ері, суық қол батыраштың жібергені. Жалт етті жайдың оты жүрегінен, кек қайнап мұз құйылып жүре берді. Жаудырды көңіліне аспан селді, көк дауыл соқты шайқап қусақ көлді. Мергеннің бір маралға көзі түсіп, секірген бір киікті қасқыр көрді. Басынан ерейменнің соқты боран, түйілді қара бұлттай қара қыран. От болып екі көзі көрмей кетті, жауды сел, қарма қанба қабағынан. Қылуға қауіп қатер бала мұнан, аман ғой ақ көңілдің арамынан. Бөріні бөрік астынан білмей қалды, ойнақтап өте берді жау алдынан. Суық қол оқтан ұшқыр тастан қатты, ол өткір Аспаханның көк болаты. Қызғаншақ, қиқыр кесел, ұрыншақ өр, қас күнем қара көңіл жаман таты. Тұрғаны тығырықтау жердің шаты, ақ мылтық астындағы ақ боз аты. Ұрымтал жерден оқтай ұмтылғанда, балада білмей қалып болды қапы. Ағыдай-ай бере көр деп ұмтылды, ұйтқып кеп соқты өкпеден жел сықылды. Қыспақ жол жыландының жырасында, қақтығып бір-біріне аттығылды. Сап етіп берден кедей кеп ұрынды, бере бар балам бері шылбырыңды. Жанасып құлагерге қалғанында, сақ етіп айбалдасы құлан ұрды. Шапшып қан шекесінен шыр айналды, сылқ етіп құлагер ат құлап қалды. Білген жоқ не болғанын ес қалған жоқ, тек бала жерге доптай домаланды. Құлагер шапшытқанда көкке қанды, тек бала шыр-шыр етіп аттан салды. Жоқ болды ақ боз атты қара киім, тұйғын көк шыға шауып кете барды. Бай-бай құлагерім. Қорқырап құлагер ат жатыр құлап, шүмектеп шекесінен қан бұрқырап, шіреніп төрт аяқты танау қағып, ыңқылдап өліп барат ат қорқылдап. Аттандап өткен жанға қолын бұлғап, баласы құлагердің жүр шырқырап. Қалың шың қаптай шапқан қара құрық, балаға бұрылмайды ешкім бірақ. Десеңдер қайда қандай қыран құсты, ол тастап аста тұрған жиылысты. Болғанын бір сұмдықтың іші сезіп, қылаң ат қылт еткен дақ бермен ұшты.
Көргенде ол мынандай сұмдық істі, үстіне құлагердің құлап түсті. Білмеді не болғанын, айырылдестен аймалап құлагердің басын ұшты. Келердеп үміт қылып алдыменен, аты бұл алып келген алыс жерден. Жат елде жалғыз өзі сүйген аты серінің санасалық халіменен. Құлагер қорқырайды қаныменен, ақандай шырқырайды жаныменен. Егіліп төгіледі ақан сері, зарлаған құлагердің әніменен. Не болдай бай-бай саған құлагерім, суалдың сорлы еңнің бұлақ едің. Тірегі көңілімнің бәйтерегім, бұл жерге қалайынша құлап едің. Бай-бай, бай-бай, бай-ай, бай-бай, бай-ай, бай-ай, бай-бай-ай, бай-бай, құлагерім. Шыныменен кеттің бе құлагерім, қасымда қасынысып тұрар едің. Баспа-бас қызға бермес жануарым, басылар өлгенімше қайтып шерім. Құлагер айналайын арғымағым, осы еді өлмегенге шабар шағым. Құтсыз көл жыландының жарысында құшақтап қанды басың зар жыладым. Құлагер жаз жайладым, қыс жайладым, артына қыз дауылдың көп байладым. Жеріңе қамшы тимес пышақ тиіп, құшақтап қу басыңды ой байладым. Құлагер айналайын жүлдалғаным, басындай арқарлының күн шалғаным, барғанда ақыретке пырағым бол, қызығын көре алмадың бұл жалғанның. Құлагер құлыныңнан маған біттің, 4 бөліп түн ұйқымды баптап күттім. Жылқыны қылқұйрықты елде көргір, қандай жан шекесінен қағып өттің. Құлагер қолды өсірген құлыным-ай, ішінде омыртқамның жұлыным-ай. Жын бекен, шайтан бекен қаза болғыр, қанды қол қастықпенен ұруын-ай. Құлагер құлыныңнан керім едің, нағашым сұрағанда беріп едің. Аттарды ерейменнен айдағанда, оқты көз құйылғыр көріп едің. Осылай ақан зарлап жылап жатты, қайтсын ол жыламасқа жанға батты. Күйінді ол күңіреніп құлагерге, айырылды ол аттан жақсы, достан тәтті. Аспанда күн күйігіп күйді қатты, өкіріп жел мен жерде жылап жатты. Ереймен бұлақтары көлге жылап, серіге көл күрсініп көңіл айтты. Жарлының жалғыз өлсе жанын ұрар, дәл сондай жақсатына ақан жылар. Жел жылап көл күрсініп жатқаны не? Таудағы ой бауырымдар неге сулар? Ой мен қыр, орман тоғай неге шулар? Аң мен құс күйеніп жүр, не үшін бұлар? Арқаның аяулаты өлгенін, аспан жер аза тартып тұрған шығар. Жалпылдап жапырағымен сергелдеңде, селкілдеп қайыңдар да тұрды желде. Егіліп қара тастар қайыршақ боп, жылаған бұлақтармен кетті көлге. Не берсін жат жалғанға аз кедейге, тіксе оларға емес асқа бәйге. Жұмсарды құлагермен ақандаяп, дұшпанның бауырынан таста кейде. Қояндар қайғырысты кеуегінде, көбелек күйіп ұшты бірден бірге. Қуанды түлкі қарса қырда қасқыр, жылқы жоқ соғатын деп бұдан өзге. Жолыққан аяулатқа ардақтерге, неткен жан шыдай алар мұндай шерге. Қашаннан қаяу көңіл серақанға, қайғырған сияқтанды көкпен жерде. Деген сөз әншейін сөз, жан жылады, аяса адам неге қан қылады. Осыған жылау түгіл қуанған бар, көретін оңай олжа өлген малды. Қарғалар қарқылдасып хабар салды, күшіген қызыл көрген аспандалды. Білмеген ер қайғысын сұмырай деп, қаршыға қуып жүрді сауысқанды. Жүйріктің жосылғанда қызыл қаны, жүрегі жер мен көктің тызылдады. Қуанып қан көргенге қара шыбын, асындай сағынайдың быжылдады. Күңірентіп дауысымен көкпен жерді, емірентіп жылауымен ерейменді. Еңіретіп ыңқылымен арқа желін, толқытып көз жасынан қусақ көлді. Қандатып қарсы алдында құлагерді, қоймастан ақан атқа жылай берді. Жыласын, сөйлеп қалсын соңғы сөзін, қылалық біз әңгіме бұлай келді. Батыраш. Аттары келіп болып астағы елдің, ушуы басылдап ден ереймендің. Төгілдас жыландының жырасына, ақанның атыпты деп құлагерін. Жиылды жұрт басына құлагердің, тұлпардың топыр басты жатқан жерін. Жат жаудың жана шымас бауыры тас, ішінде қуанбады жылап серін. Ақанға ешкім қой деп айталмады, ер көңілін еңіреген қайтармады. Жазықты сияқтанып жанның бәрі, жанына жақындауға баталмады. Дұшпаны тұрды ішінде ұялмады,
досы да бірге жылап қия алмады. Үстіне жұрт жиылып тұрғанында күңіренген даусын Ақан тыя алмады. Құлагер Ақаныңды қайғы басты, қайғысы барған сайын арылмасты. Сан жүйрік, сан тұлпарды мінсем дағы, құлагер енді маған табылмасты. Бай-бай, бай-бай. Құлагер, атаң тұлпар, анаң сұңқар. Соғып ем семізін де сегіз арқар. Серігім жанымдағы жақсы көрген, күйігім қайран атым, қайтсем тарқар. Құлагер, атаң тұлпар, анаң сұңқар. Соғып ем семізін де сегіз арқар. Сен едің жанатымда, қанатымда, табылмас енді маған сендей тұлпар. Құлагер, жас күніңнен тайым едің, солқылдақ тауға біткен қайың едің. Бәйгеге құлагерді қосқанымда, бір тайпа ел бәйгесіне байып едің. Құлагер, жас күніңнен құнанымай, сүйегің етің таза бұланымай. Қасыңнан бөлек жерге жатпаушы едім, айырылып Ақан сенен қуардымай. Әкесі құлагердің жастан соқыр, бай-байлап басыңды ұстап Ақан отыр. Қуанған құлагердің өліміне молдасы сауысқанның Құран оқыр. Қарағым, шабушы едің құлагерім, салбырап саптаяқтай төменгерінің. Атығай қарауылға бәйге әперген, айырылдым сенен нағып ардагерім. Құлагер, бәйге шапсаң бала мінген, астына ат көрпесін сала мінген. Асына Ақылбайдың қосқанымда, алып ем бәйгесіне қаймалынген. Құлагер, шапсаң бауырың жазылатын, жер ошақ тұяғыңмен қазылатын. Құшақтап қудалада қалдым жылап, жазым боп жау қолынан жалғыз атым. Құлагер, қуанышпен қосып едім, алдыңнан үмітпенен тосып едім. Жиылып арғын найман қарағанда, тілмен көз тиірме деп шошып едім. Құлагер, қуанышпен қосып тұрдым, қоссам да қауіптеніп шошып тұрдым. Қылмаған көзден таса құлагер-ай, қайтермін бір қарақты тосып ұрдың. Құлагер, құлынынан досым еді, баспанам тауда біткен қосым еді, қандай сор еременге айдап келген. Қазаңның жеткен жері осы еді, қыстауым Сырымбеттің жел бетінде. Мың қарғыс сені өлтірген жендетіңе, алыс жер апарма деп қақсап еді, қарармын енді қалай ел бетіне. Ас елі арыс ұлы қой-қойлады, қойсын ба Ақан оңай ой байлады. Жылатып жиын жұрттың қақ жартысын, зарын да құлагердің бай-байлады. Жатқанда отқа күйіп Ақан жаны, керек бе құлагердің не болғаны. Ұрған кім құлагерді, ұры қайда? Өлер ат өлді, ұрыдан не шығады? Ақанды қандай адам қойдырады? Балада көз үскенше көп жылады. Сол жерде жиылған жұрт анталасып, тексеріп 4 баладан сөз сұрады. Түрілді анталасып, жұрт ел құлағы, ортаға 4 баланы алды дағы. Ішінде сол топырдың дұшпан да бар, деп тұрған ат шығылып өлді дағы. Құлагер құлаған жоқ, жау қас қылмай, ұрған жау тұрған шығар албастыдай. Қанды қол жасырынып жүрген шығар, қорадан қойды жарған кәрі қасқырдай. Қарлықта Ақан даусы жылай-жылай, түптеді топырлап жұрт сұрай-сұрай. Балалар өз көргенін айтып шықты, халық ашты, қанды қолды күмән қылмай. Тек бала ат киімін танып қалды, жұрт оны ойға жорып анықтады. Ақбозат, қара киім, көк тұйғын ат, барша жан Батыраштан қауіптенді. Болды деп Батыраштан жұрт ұйғарды, берместен көкке бәйге көпке салды. Ұрыңды ұстап тұрған алып кел деп, бопсалап Батыраштар шылатанды. Батыраш селкілдетті көк сақалды. Бір жылқы жығылды да өлді ажалды. Осыған ұры бізді қыласың деп, күн айтып керейлерге зіркіл салды. Қарғады мұны халық азарлады, әркім ақ тұс-тұсынан бажаңдады. Кесілсін ердің құны құлагерге, тартатын 9 айып сазаң барды. Осындай сөздермен ел киіп кетті, қалың жұрт қадал айтып кәрін төкті. Қазақтың елі жұрты күңіреніп, үстіне қанды қолдың бұлттай шөкті. Жұрт мұнда тыңдаған жоқ биді бекті, теңіз көп тасығандай толқын кетті. Ақыры тұс-тұсынан долданды жұрт, ызалы басу қиын болды көпті. Қылмысқа қиянатқа мұндай айқын, күңіренді ел Ақаныңды танымайтын. Не шалдар шіміркеніп селкіл қақты, жігіттің даусы шықты жарқын-жарқын. Ашу кеп күңкіл басты елдің артын, ел шулап қыр күйініп
қарғап қатын. Тітеріп жұрттың жаны күйіп кетті, атқызып отыра алмай аяулатын. Арғынның алтайынан болса дағы, жауызды ел қорғамады, қоршамады. Құран соқ, құлагерді ұрмағанға, деп халық Батырашты қоршалады. Шаң болды Қусақ көлдің көк жайдағы, шу болды жыландының боз ойнағы. Қорлады сүйегімді деп сіресті, асымды бүлдірдің деп керей жағы. Күйінді бұл қорлыққа керей жағы, кіжінді керейдің де кедей жағы. Ашынды ашу қысы базаматтар, күңіренді ерейменде ел аймағы. Ақанды білмесек те халық бармыз, қайтуға ол ырзалықпен ынтызармыз. Шапқанда бізді келіп мұның елі, біз сонда бұл қылмысқа не қылармыз? Жылатқан жолаушыны жүрген жалғыз, біз қазақ бұл қорлыққа шыдамаймыз. Ұрыға азу басып іздеді жұрт, қолға бер құлагердей қызылдаймыз. Үлкен шу бітпес жанжал болды бұл іс, демей тұр Батырашты қазақ дұрыс. Күңірентіп кең даланы кешті кеңес, болмады сөз байланып қырда тыныш. Кеулесіп керей арғын сендей сүріс, бір дауға айналып тұр үлкен ұрыс. Алмады Алтай жағы мойынына, айғақсыз әлсіреп тұр айқын қылмыс. Болмайтын Батыраш бір көкайыл шал, оның да жігітіне жер қайысар. Тентек өр тұқымынан теріс азу, Алтайда адам ішінде аю шығар. Жатқанда ақанатқа күңіреніп зар, Бұқара шулағанда болып ұлар. Оқастың Оязбенен қасынан кеп, тепсінді тұрған көпке Батыраш шал. Керей, азған арғын уақ найман, сендерде ненің буы қоқырайған? Өлді деп қарауылдың бір жылқысы, ұрыны қанды мойын таптың қайдан? Аулақ тарт, аттың басын Алтайымнан, келмейтін керей-серей бақайымнан. Жалақып, барымтаға бәйгем ұстап, жеріңді көріп тұрмын батайырған. Мойныма ат өлімін болсан қойған, бір жылқым қарауылдан тартып сойған. Кесіп ал күшің болса құлағымды, әйтпесе болғаның не? Сонша ойран. Шыдап көр қонысыңда тыныш отырып, есемді ел шапсамда алмай қойман. Осын айтып көкшал селкілдеді, керейлер жым боп қалып желпінбеді. Батыраш осын айтып шіренгенде, жұрт тарқап бара жатқан секілденді. Бытырап ырың-жырың көптің көңілі, басылды Қусақ көлдің көпіргені. Құшақтап құлагердің әлгі басын, ақанның басылған жоқ өкіргені. Желпіндіп жетелеген тұйғын көкті, Алтайлар топтан бөлек тұрған шеткі. Бәйгемді барымта ұстап отыршы деп, кереге кіжінген шал жүріп кетті. Онымен оқастағы бірге кетті, шабдан да Алатауға бұрды бетті. Ойнап ел өлген атпен жұмысы жоқ, Ояз да лаулаған атын жетті. Сонымен сол кеткенен бұрылмады, қайтқан жан құмырыс қадай қыбырлады. Өзара өлген атты аңыз қалып, таралды алдартына рулары. Тек қана қалған бір топ дуылдады, қарғадай жемтіктегі шуылдады. Шырқыра бақан отыр ат басында, шығарып шерлі даусын құлындағы. Ат шіркін елге дәулет, ерге санат, ат шіркін елге қайрат, ерге қанат. Жарлының жалғыз аты жазым болса, қалмай ма жарым жан боп жерге қарап. Аттың азалы әні. Күн батты, көлең қалды арқа жерін, кешкі жел жабырқатты Қусақ көлін. Қоштасып құлагерге күңіренді қан, қайғыртып қасындағы қалған елін. Қош енді қалдың кейін құлагерім, тұрмадың жығылғаннан жылап едім. Жалғанда саяқ жүріп таяқ жедім, көретін күнім шығар бұл да менің. Бай-бай-ай, бай-бай, бай-бай-ай, құлагер қоштасқаным ел алдында. Жемтігің қалды сенің жыландыға, айырылып жанындағы жалғыз сенен, қайт дейін тұрмаған соң жылады да. Құлагер жануарым бірағымай, қалдың-ау ереймен де шырағымай, сенікі менікі емес қарға құзғын, оқи бер құлагерге құраныңдай. Көзіңнен айналайын тостағандай, қиярым сені неғып тастағанғай, басыңды иткенеге искетейін, ерте кеш құшақтамай жас баламдай. Құлагер қош-қош атым жолдасымай, мен білдім түнесемде тұрмасыңдай, тегізбей топыраққа жоғарылып, сақтармын өлілгенше қубасыңдай. Сон айтып құлагердің басын кесті, көрген жан қайтсын шіркін асыл десті. Достары,
қайранерай обалайлап, қастары сол сыйымен барсын десті. Алда бас арт жағына ұл мінгесті, бәйгені өзге қалған жан үлесті. Бір салып атты бұтқа ақан сері, жамалып жүріп берді қоңыр кешті. Жеделдеп жетім ұлмен жүріп кетті, ұйқысыз ұзақ таңға бүлкілдетті. Ұзын жол, жұлдыз жарық жазғы түнді, құлагер деген әнмен күңірентті. Әнімен шығаруға ішкі дертті, шырқатып ащы үнімен шерін шертті. Болады салған әні су сепкендей, сөндіре алмаса да жанған өртті. Ащы зар ауыр шері айғайлатты, құлагер айтқан сайын қайғойлатты. Ұйқышыл керең қырға маза бермей, күрсінтіп соқыр түнді байбайлатты. Шер даусы ен далада шықты қатты, түн дала ел төсекте тыңдап жатты. Құлақ сап қырда қоян, қорада қой, жылқылар жайылысты, ішін тартты. Бесікте бала оянып ұйып қапты, кемпір шал жамбасына зарлы үн батты. Қыз келін қой күзеткен айтақтамай, түнгі ауыл зарлы әнді тыңдап жатты. Зарлатты, аңыратты, жорғалатты, күйік ән көкке серпіп сорғалатты. Азалы ащы дауыс зарлағанда, жұрт бірге жоқтап жатты, өлген атты. Бай-байлап құлагер ән бебеу қақты, талда құс белдеулерде бедеу қатты. Зарлы әнін құлагердің жылқышылар сүйеніп құрығына тыңдап қапты. Жолшыбай жолғы белді аралатты, бұрылмай бас өңгерген баран атты. Керен түн кең даланы күңірентіп, бай-байлап құлагерге бара жатты. Көргенде Көкшетауды дерті қатты, жүрген жер құлагермен жанға батты. Кетер түн құлагердің жатқан жерін құшақтап, жер бауырлап жылап жатты. Тау мен тас жоқтағандай кер құлатты, бар бұлақ көлге суын бауырымдатты. Кірсіз жер, кінәсіз жел жылы ұшырап, құланың қазасына көңіл айтты. Ардақтап атпайлаған бір ағашын, қастерлеп құлагердің әлді басын. Аңырап ағыл тегіл боп отырды, көзінің омырауына құйып жасын. Көкшенің күйіндіріп тауын тасын, күңірентіп сай саласын, көлдің басын. Ат жанды аяулаттың иесі ақан, жоқтады жуанбастан кер құласын. Кей-кейде жауын болып жылап ақты, кей-кейде дауыл болып соқты қатты, кей-кейде күңіреніп көлдей толқып, кей-кейде қуағаштай құлап жатты. Кей-кейде әнге шырқап өлең айтты, кей-кейде томсырайып тастай қатты. Қылғандай қайыңды қос тасты төсек, ақылап ағаштағы бастай қатты. Жаз өтіп, жапырақ солып күзде бопты, қуартып жасыл жерді қазан соқты. Күй-күйіп, Көкшетаулар көпі киіп, жайлауда тышқан аңдып, түлкі жортты. Күзгі ауыл сары тіздеп қуды қоқты, қозылақ өсіп бопты, шыбыш тоқты. Жиналып, желін оқты, саба сорғып, ызғырық естіртеді, ойда жоқты. Ақанның көңіл осы күздей болып, қазасы құлагердің өткен соғып. Көңілінің Көкшетауы қуаң тартып, қызығын қайғырағы кеткен орып. Құланың қайғысынан қатып семіп, қурай боп 2-3 айда қалған шөгіп. Құлауға құйын соқса оп-оңай тұр, құрт жеген құба сөңкел секілденіп. Ақанда қызықта жоқ, сауықта жоқ, оларды іздеп жұртпен жауықпақ жоқ. Қапыда қатты тиген сол соққыдан қираған жан қанаты сауықпақ жоқ. Жарда жоқ, жалында жоқ, жақсат та жоқ, оларды енді көксер, мақсат та жоқ. Күңіренген күні түні құлагерге асқақ ән әсем үнді зар жақта жоқ. Кеткенде қызық тарқап, қаны суып, айдаған айдалаға жаны қуып, жап-жалғыз тауды тасты мекендеген, жанына жолатқызбай жанды жуық. Өмірден жиіркеніп көңілі суып, қалғандай айналадан өзге туып. Жатады жанды көрмей жапан түзде, көліне бурабайдың кірін жуып. Бауырында оқ жетпестің бір шоқ қайың, жүреді сонда сері келіп дайым. Ілеулі сол қайыңда тұрған қобас, қобыздай ызылдар жел соққан сайын. Басында айтамыз деп бастың жайын, әңгіме қылдық білем астың жайын. Мынау бас құлагердің қобас еді, мынау шал ақан жалғыз қашқын дайын, қайыңның қасына кеп жүрген сері. Байлаулы құлагердің тұрған жері, сол жерді тауып қылып оқта текте, кетпейді осы арадан сонан бері.
ән болып Көкшетаудың күңіренгені, сөз болып жатқан мінезі, шерткен шері. Кетіпті елдің аузы әуезе ғып, жын құшып жалғыз жүрген ақан пері. Өтті күн, қалды ағашта бас қуарып, қатайды сері, сақал шаш қуарып. Серіксіз, елсіз, малсыз, елсіз тауда өткізді өмірін ол басқа қуанып. Тентіреп тауды дайы таста қаңғып, от өшкен бойында жоқ жас құмарлық. Басар жер барар тауы бурабай боп, бейшара бағып өткен басты малғып. Шүйке шал аузырадай опырылған, су мұрын қуырты шұқырайған. Боз бура бір күндегі тасқа шөгіп, шал отыр қуқайыңда мықырайған, келсаптай тұзды түйген бас ағарған. Түздегі қу бастайын жақ қуарған, бетіне ел көшкендей сүрлеу түсіп, шөлдегі шыңыраудай көз суалған. Жігіттің бір күндегі Көкшетауы, күрсінткен көп сұлудың көкемауы. Жаңғыртқан жақсы жерді, жалпақ елді, әсемін аспан көрлеп салған әні. Бір күнде болған жігіт жан-жайлауы, қайда оның көлкойынмен жайнаңдауы. Құлазып күзді күнгі Көкшетаудай, қызықтың көшіп кеткен саржайлауы. Көңіліне құлагерден құйылып мұз, күй-күйіп отыр таста ақан байғұс. Жан тынышын елден емес жерден тапқан, сондай бір адам бопты жаны жалғыз. Даусына жаңғырып тау, жаңғырып құз, серінің салған әнін сағынамыз. Қазақтың қиялының жақсаты деп, біз дағы құлагерге қамығамыз. Сорлақан құлагер деп жылап күйген, елдің ол құлағына жылы тиген. Болса да мейлі сері, мейлі пері, ақанның аты мен жұрт әнін сүйген. Қайтқанда басты өңгеріп сонау түннен, ән алған қалың қазақ қайғылы үннен. Қағыбап қыз келіншек күзеттегі, жылқышы жылқы ішінде салып жүрген. Сорлақан күңіреніп қайтқан шақта, күңіреніп ереймен де өлген атқа. Алатау кең даланың қыр сырында, ән тарап жатты осындай арқа жақта. Ат өліп астан ақан шаршап қайтты, ауылға оның әнін малшап қайтты. Ел-елден ерейменге жиылған жан, еліне құлагер деп ән сап қайтты. Жұрт жоқтап қапыда өлген қайран атты, әр жақта ел бұлбылы сайрап жатты. Шегі домбыраның сыңсып жылап, әншілер құлагерге бай-байлатты. Құланы мақтады жұрт мал басы деп, тыңдады ақан әнін зарласын деп. Қазақтың бір аяулы атын атқан, барша жұрт батыр ашты қарғасын деп. Ақанды айтпаса да қолбасы деп, аяды құлагердің жолдасы деп. Лағынет оқыданмен өткен күнге, сол сұмдық қайтып қырда болмасын деп. Құрметті тыңдармандар, арнаға тіркеліп қолдай кетіңіздер. Келесі видеоларда жолыққанша.